Кешарық тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Ләйлә Дулатқызы, сурда аудармада әріптесім Самал Нұрым. Ақтүтек боранда көліктерге жол көрсетіп, жаяу жүгірген қостанайлық полиция қызметкері көпшіліктің алғысына бөленді. Бұл оқиғаны жүргізушілердің бірі ұялы телефонға түсіріп желіге жүктеген. Огромную благодарность выражаю сотрудникам полиции, вот таким вот, которые бегут перед машинами, перед колонной. Кейін оның патрульдік полиция лейтенанты Амантай Байжанов екені мәлім болды. Ол серіктесімен бірге қала сыртындағы жол апаты болған жерге барған. Қайтарда боран күшейіп, бағытты байқау мүмкін болмағандықтан он шақты көліктің алдына жүгіруге тура келді дейді өзі. Осылайша 2 шақырым жүгіріпті. Амантай Байжанов ішкі істер саласында 7 жылдан бері қызмет етіп келеді. Әйелі бір баласы бар. Ол былтыр серіктесімен бірге 15 адамды өрттен құтқарып марапатталған. Смена у меня была с 8 утра до 20:00. Менің кезекшілігім таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін болды. Жаяу жол көрсетіп, колоннаны қалаға кіргізген соңда жұмысымызды жалғастырдық. Қала ішінде көлігі қарғамалтыққан бірнеше көлік иесіне көмектестік. Қандай жағдайда да азаматтарды қорғау, көмектесу біздің басты міндетіміз. Жалпы Қостанай облысында боранның салдарынан 31 жол апаты болды. Адамдар зардап шекпеген. Ал Ақмола облысында қолайсыз ауа-райының салдарынан 15 жол көлік оқиғасы болып 4 адам көз жұмды. Түрлі дене жарақатын алып, ауруханада ауыр халде жатқандар да бар. Павлодарлық құтқарушылар жүк көлігімен қар құрсауында қалған шетел азаматын ажалдан арашалап қалды. Ол Украинаның Чернигов қаласынан Семейге бара жатқан. Ал Ақштың бірнеше штатында қалың қар мен аяздың салдарынан қайтыс болғандар саны 34-ке жетті. Техас тұрғындары 4-ші күн үйлерінде жылу мен сусыз отыр. Электр жарығы кей аудандарда қалпына келтірілген. Мұндай аязды бұрын көрмеген халық газ баллондары мен генераторларды қолданып, көліктерге жылынуға мәжбір. Оның салдары иіс тиіп өрттің шығуына әкеп жатыр. Кей тұрғындар бірнеше күн ыстық тамақ ішпегендерін айтуда. Олар үшін штат аумағында арнайы тамақтандыру және түнеу орталықтары ашылған. Синоптиктер салқын ауа райы сенбіге дейін сақталады деп отыр. Ал Қызылордада үйі өртеніп, нәрестесінен айрылған көпбалалы отбасыға жергілікті әкімдік көмек көрсететін болды. Қайғылы жағдайға бейжай қарамаған қарапайым халық та қол ұшын созуда. Кеше түнде отқа оранған баспанада анасы 4 баласын әзер құтқарып үлгерген. Өкінішке орай кенжесі бесіктегі сәби қызыл жалынан ажал құшқан болатын. Бүгін қоғам белсенділері мен қарапайым тұрғындар жан-жақтан жылу жинап, қолынан келгенше көмек көрсетіп жатыр. Қайғыдан қан жұтып, үйсіз күйсіз қалған жанұяға әкімдік тарапынан уақытша баспана берілетін болды. Жақындарымен және әкесімен сөйлесіп, біз барынша сол үйді қалпына келтіруге, сол үйді қалпына келгенше тұратын үймен қамтамасыз етуге және де барлық жағдай жасауға біз дайынбыз. Оған қаражатты дайындап қойдық. Көпбалалы жас отбасыға көмек көрсетемін деген жандар болса, анасының телефон нөмірін назарларыңызға ұсынамыз. Жалғастырамыз. Ақмола облысының Бурабай ауданында кен орнын заңсыз пайдаланған кәсіпорын анықталды. Серіктестік жалға алған карьерден тыс аумақта жұмыс жүргізген. Зауыт қиыршықта құм өңдеумен айналысқан. Мемлекетке келген шығын көлемі 177 миллион теңге. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Сондай-ақ кәсіпорынға жалға алу келісім шартын дұрыс орындамағаны үшін 80 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Жалпы Ақмола облысы бойынша өткен жылы 14 карьерді пайдалану келісім шарты бұзылған. Специализированная оборона, а не геодезическая. Бізге бірнеше геодезиялық құрылғы қажет, биыл сол жабдықтарды алуды жоспарлап отырмыз. Бұл бізге кен орындарының қаншалықты игерілгенін анықтауға, өлшемдер жасауға мүмкіндік береді. Сондықтан кен орындарын заңсыз пайдалануды анықтау бағытында қолданылатын шаралар күшейтілмек. Жұмыс жалғасады. Зейнетақы қорындағы ақшаны емделуге жұмсау қызметі 7 бағытпен шектелмейді. Егер халықтан ұсыныс түсіп жатса, басқа да ауру түрлерін қор қаражат арқылы емдеуге болады. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері хабарлады. Ол үшін халық тарапынан министрлікке нақты ұсыныс қажет. Ескертетін жайт, тізімге тегін медициналық көмек пен сақтандыру қоры арқылы емдейтін ауру түрлері кірмейді. Ведомство бекіткен ережеге сәйкес 7 бағыттың ішіне сирек кездесетін сырқаттар, күрделі емді қажет ететін онкологиялық аурулар, туа бітті тері
тыртықтарын түзеу, көзбен тістің қымбат қызметтері кіреді. Көпшілікте стоматологиялық қызметті Қазақстанда алу керек. Қалғанын елде де, шетелде де емдеуге болады. Ол үшін тіркелген емханаға барып, дәрігерлерден құрылған арнайы комиссияның қорытындысын алу шарт. Бұдан әрі емделетін мекемеге барып, шарт жасасу қажет. Қаражат сол мекеменің есеп шотына аударылады. Бұйрық Әділет министрлігінде тіркеледі, енді ресми жарияланған күннен бастап күшіне енеді. Халықтың сұранысы болса, біз болашақта бұл жаңағы тізімді өзгертетін боламыз. Қатып алған тізім жоқ, біз мониторинг жасаймыз, расымен де талқылау жүргіземіз. Ол жылдың қорытындысы бойынша, егер де қажет болып жатса, біз оны өзгертіп отырамыз. Елдегі эпидахуалға тоқталсақ, соңғы мәліметтерге сүйенсек, өткен тәулікте 901 адамнан коронавирус анықталды, 60 адам вирусты пневмонияға шалдықты. Өткен тәулікте 1144 адам коронавирус індетінен, 228 адам пневмониядан емделіп шықты. Өкінішке орай, ковидтен 9 адам пневмониядан бір науқас көз жұмды. Қарағанды облысының Шахан кентінде эпидахуалдың жақсаруына байланысты ертеңнен бастап шектеулер алынады. Енді кентте әлеуметтік, қоғамдық, мәдени орындардың, мектептердің жұмысы қайта жанданады. Демалыс күндері моншалар мен базар ашық. Сондай-ақ сенбі-жексенбіде қалааралық автобустар жүреді. Ақпан айының басында Шахандағы қарттар үйінде коронавирус инфекциясының ошағы анықталып, 96 адам індетке шалдыққан еді. Қазір орталықтағы жағдай тұрақты. Ал Ақтөбе облысының Хромтау қаласында керісінше шектеу күшейді. Аудан сары аймаққа өтті. Енді діни орталықтардың жұмысына тыйым салынды. Мектепке дейінгі ұйымдардағы кезекші топтарда бала саны 15-тен аспау керек. Ұжымдық тамақтану орындарына 50 адамға дейін ғана қабылдауға рұқсат. Аудан бойынша барлығы 149 адам вирус жұқтырған. Сондай-ақ Шымкентте карантин наурыздың 8-ге дейін ұзартылды. Елордада 2000-ға жуық медицина қызметкері вакцина қабылдады. Бұл туралы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Яғни алғашқы болып екпе қабылдауы тиіс 6300 медициналық қызметкердің бүгінде 1980-і вакцина салдырды. Барлығының да жағдай қалыпты. Екпе алғандарға профилактикалық шараларды қатаң ұстану туралы ескертілді. Вакцинаның келесі партиясы осы айдың соңында келеді. Одан кейін педагогтар мен күштік құрылым қызметкерлері вакцинация салдырады. Бұл ретте алғашқы медициналық көмек көрсететін мекемелерде арнайы кабинеттер жабдықталған. Күту залы, әлеуметтік арақашықтық сақтау ұйымдастырылған. Екпе қабылдағаннан кейін пациент жарты сағат бойы мамандардың бақылауында болады. Ал әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 110 миллионнан асты. Бразилия, науқастар саны 10 миллионнан асқан АқШ пен Үндістаннан кейінгі үшінші мемлекет. Мұнда күніне 50 мыңнан астам адамның вирус жұқтырғаны тіркелуде. 243 мыңдайы қайтыс болды. Індетпен күресу үшін коменданттық сағат жарияланып, әйгілі Рио карнавалдарын өткізуге тыйым салынған. Иракта вирустың таралуы күрт өршіп, британдық штам балалардан да анықталған соң шектеу шаралары күшейтілді. Енді кешкі 8-ден таңғы 5-ке дейін және сенбі-жексенбіде күні бойы көшеге рұқсатсыз шығуға болмайды. Қатаң тәртіп 2 апта сақталмақ. Шотландия билігі мектептерді қайта ашуды жоспарлап отыр. Үйде қалу туралы негізгі талап наурызға дейін күшінде болады. Алайда келесі дүйсенбіден бастап оқушылар мектептерге кезең-кезеңмен оралуы тиіс. Америка ғалымдарының соңғы зерттеулеріне сәйкес, Moderna және Pfizer BioNTech вакциналары оңтүстік африкалық штамға қарсы тиімсіз. Осы орайда Еуропалық одақ коронавирустың мутацияланған түрлерін анықтап, жаңа вакциналарды шығаратын жоба бастайтынын хабарлады. Пандемия кезінде экономиканы қолдауға бөлінген қаражаттың 310 миллиард теңгесі тиімсіз пайдаланылған. Бұл туралы есеп комитетінің өкілдері мәлімдеді. Қазір бұл қаражаттың 146 миллиард теңгесі мемлекетке қайтарылды. Заң бұзушылықтар әсіресе жұмыспен қамту жол картасы аясында тіркелген. Нәтижесінде 196 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 72 материал құқық қорғау органдарына жіберілді. Бұдан бөлек агроөндірістік кешенді дамыту мен бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында қаражатты тиімсіз пайдалану фактілері тіркеліп отыр. Анықталған бұзушылықтардың 90% ол бюджеттік заңнаманың қағидаттарына қайшы тиімсіз жоспарлауға жатқызылады. Анықталған бұзушылықтар бойынша заңнама шеңберінде шаралар қабылданды, нәтижелері анықталатын болады.
Енді сотқа дейінгі тергеу органдарының шешімі. Яғни біреуді күдікті деп тануда прокурордың келісімімен ғана жүзеге асады. Сондықтан прокуратура қылмыстық процестің барлық сатысын цифрлы форматқа ауыстырып жатыр. Мәселен, әкімшілік іс жүргізудің бірыңғай реестрі іске қосылған. Ортақ базаға 60-тан астам мемлекеттік органның мәліметтері жинақталған. Сол арқылы прокурор құжаттар мен айғақтық заттарды онлайн көріп, істі қашықтан бақылай алады. Сондай-ақ, қамқор мобильді қосымшасы жасалған. Бұл кәсіпкерлерге тиімді, яғни бизнесін тексерген органның шешіміне келіспесе, онлайн түрде прокуратураға шағымдана алады. Аталған жобалар сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға сеп болады, дейді мамандар. Бұл өзінің оң ықпалын беріп атыр. Бір айдың ішінде 612 адам қылмыс барысына тартылмады. Осындай прокурордың тосқауыл ретінде. Бірақ та бұның өзі жаңағы тергеуге де оң ықпалын беріп атыр. Олар енді өте мұқият қарап, тек қана заңды шешім қабылдауға мәжбүрлейді. Қызылорда облысында мемлекеттік бағдарламалардың аясында былтыр 500 шақырым жолға асфальт төселген. Жалпы аймақтың жол көлік логистикасын жақсарту бағытында бірқатар маңызды жобалар жүзеге асырылды. Ауқымды тірліктің нәтижесін өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы тарқатып айтады. Облыста жол инфрақұрылымын дамытуға 20 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Соның басым бөлігі елді мекендердің жолдарын түзеуге жұмсалды. Мәселен, Шейіл ауданында темір жол үстінен өтетін үлкен көпір салынды. Шойын жолды қиып өтуде қиындық көріп келген ауыл халқының ұзақ жылдардан бергі талап тілегі орындалды. Көлік кептелісі болатын, жарты сағаттап тұратын кезіміз болады. 2-3 пойыз қатар өтіп қалады. Сол кезде біраз уақытымыз жоғалтатын еді. Енді қазір мына көпір салынғалы қазір қаншама уақытымызды ұтып отырмыз. Былтыр облыста 5 көпір ел игілігіне берілді. Солардың бірі Сырдың сол жағалауы мен Батыс Еуропа Батыс Қытай автодәлізін жалғайтын мына Шіркейлі каналының үстінен салынған өткел. Бұрын жүргізушілер қалаға келіп кету үшін айналма жолмен жүрсе, қазір осы көпір арқылы төте жолмен кіріп шығады. Қазалы, Жалағы, Шаңақорған аудандарында да көпір мәселесі оң шешімін тапты. Жалпы ауқымды 19 жоба аяқталып, өңірде жол көлік логистикасы едәуір жақсара түсті. Ал биыл сапалы жолдар санын арттыра түсу көзделіп отыр. Қазір 14 миллиард 800 миллион теңге қаржы бөлініп тұр. Бұған 260 километр жол салыну керек. Облыстық маңыздағы жолдардан 5 көпір авариялық жағдайда тұрғаны анықталып, қалыпты жағдайға келтіру жұмыстары жасалынуда. Аймақта былтыр жол құрылысында мыңдаған адам еңбек етіп жұмыспен қамтылды. Бүгінде жергілікті әкімдік арнайы жол картасын әзірлеп, алдағы 2 жылда жол жайын жақсарту бойынша 73 жобаны жүзеге асырмақ ниетте. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгін заң ғылымдарының докторы академик Салық Зиманұлының 100 жылдық мерейтойына орай ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастырылды. Салық Зиманов азамат, ғалым, мемлекет және қоғам қайраткері деген атаумен өткен жиынға билік өкілдері, ғылыми қызметкерлер мен заңгерлер қатысты. Іс-шара тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында өткізілді. Тұңғыш конституцияны әзірлеуге атсалысқан, Қазақстандағы парламентаризм институтын дамытуға айрықша үлес қосқан азамат 90 жылдық ғұмырында мыңдаған шәкірт тәрбиеледі. Бүгінгі шара аясында Еуразия ұлттық университетінде академик Салық Зиманов атындағы аудитория ашылды. Ғалымның еңбектері мен фотоматериалдары ұсынылды. Алдағы уақытта елордада ғалымға арналған ескерткіш орнатылады деп жоспарланған. Салық Зимановтың тікелей шәкіртімін, қоласында қызмет жасадым. Отандық заң ғылымы ғана емес, бүкіл еліміз үшін айтулы күн. Салық Зиманұлы, тәуелсіз Қазақстанның құқықтық негіздерін қалыптастыруға орасан зор еңбек сіңірді. Салық Зимановтың мерейтойы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Мұның символдық мәні зор. Қостанай облысының Бейімбет Майлин ауданында волонтерлар қайырымдылық марафоны акциясын өткізді. Айет ауылында ұйымдастырылған шарада волонтерлар жол полициясы қызметкерлерімен бірлесіп қозғалыс қауіпсіздігі жазылған буклеттер таратты. Мұнан соң қамқоршысы жоқ қарт кісілер мен көп балалы отбасыларға азық-түлік жеткізіп берді. Биыл ауданда осы қайырымдылық акциясы бойынша 200 отбасы қамтылған. Сондай-ақ көше тазалаушы еңбеккерлерге далада дастархан жайылып, ыстық тамақ берілді. Бүгін алаш жұрты танымал журналист Нұртілеу Иманғалиұлы нақтық сапарға шығарып салды. Марқұммен қоштасуға елге белгілі азаматтар, әріптестері мен туыстары қатысты. Қаралы жиында президент Қасым Жомарт Тоқаевтың және елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың көңіл айту жеделхаттары оқылды. Телевизия саласының ардагері журналистиканың сан додасына түсіп, ыстығы мен суығына төзе білген еді. Патша көңіл көрерменге қажетті дүниелерді аса талғампаздықпен сұрыптап, телевизияның дамуына өлшеусіз үлес қосты. Ол журналистикаға жастайынан араласып, өмірінің соңына
жылына дейін сүйікті кәсібімен айналысып өтті. Бұған оның көрерменнің көзайымына айналған хабарлары дәлел. Нұртілеу Иманғалиұлы бір әулеттің ғана ұлы емес, алты алаштың ардақты азаматына айналған тұлға. Марқұмды көпшілік осылай деп еске алды. Көрерменнің көкірегінде Нұртілеу осы бір ұлттығымыздың темірқазығындай болып қалды. Қалыптасты. Көрерменнің алдында қалыптасып, қазір енді кәдімгі үлкен мына қайғыда қасіретте соның барлығы буырқанып көрерменнің көкірегінен шығып жатыр. Марқұмымыздың жатқан жері жайлы болса екен, иманы жолдас болса екен, қолдан келетіні тек дұға. Әзірге айтарымыз осы. Шығарылымға қатысты сұрақтарыңыз бар болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласаңыздар болады. Әрі қарай ауа-райы болжаммен танысып болыңыздар.